Балалардағы жүрек аускультациясы. Баламен сенімді қарым-қатынас орнатамыз. Қолымызды жуып, баланы шешіндіреміз. Баланы арқасына жатқызамыз, немесе тұрғызамыз. Жүрек ұшы түрткісін пальпация арқылы анықтаймыз. Фонендоскопты жүрек ұшы түрткісі аймағына митральды қақпақшаның естілу орнына қоямыз. Фонендоскопты төстің оң жағынан екінші қабырға аралығына қолқа қақпақшасының естілу орнына қоямыз. Фонендоскопты төстің сол жағына екінші қабырға аралығына өкпе артериясының естілу орнына қоямыз. Фонендоскопты семсер тәрізді өсіндінің төске бекіген орнынан оңға қарай үш шармалы қақпақшаның естілу орнына қоямыз. Фонендоскопты үшінші, төртінші сол жақ қабырғалардың төс жиегіне бекіген аймағына қолқа және митральды қақпақшалардың естілу орнына қоямыз. Баланы киіндіреміз.